Өскемен тұрғындары 4 күннен бері улы түтінге тұншығып отыр. Оған қоқыс полигонындағы өрт себеп. Құтқарушылар онымен күні түні күрескенмен тілсіз жау бой берер емес. Невозможно было вообще дышать. Была загазованность, какая-то вот эта пленка. Тілсіз жау 5 гектар жерді шарпыған. Әзірге оның неден тұтанғаны белгісіз. Қазір өртті өшіру үшін 20-дан астам техника жұмыс істеп жатыр. Жалпы бұл қоқыс алаңы өткен ғасырдың ортасында салынған екен. Содан бері тұрмыстық қалдықтар жиналып, әбден нығыздалып қалыпты. Ал бұл өрт сөндірушілерге кедергі келтіруде.